Назарларыңыздар, намыздың жаңалықтар қызметі студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғам ағымдағы жылдың 1 тамызынан баста барлық жұмысшыларының жалақысын 25%-ға қысқартпақ. Бұл жөнінде кәсіпорынның бас директоры Виджай Махадеван мәлім етті. Қарағанды облыстық мәслихатының кезектен тыс 36-шы сессиясында облыс бюджеті және тегін ем қабылдау шаралары қарастырылды. Жиында депутаттар облыс әкімі мен сала басшылары қатысты. Ұлттық экономика министрлігіндегі экономикалық зерттеу институтының қызметкерлері адам өмірін жақсартатын әдіс ойлап тауыпты. Олардың айтуы бойынша қаражатты бірінші кезекте адамдық капиталға жинау керек. ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғам ағымдағы жылдың 1 тамызынан баста барлық жұмысшыларының жалақысын 25%-ға қысқартпақ. Бұл жөнінде кәсіпорынның бас директоры Виджай Махадеван мәлім етті. Компания басшылығы мұны шығын көрсеткішін төмендету мақсатында осындай шешімге келгендіктерімен түсіндірді. Қазіргі уақытта компания басшылары өз жұмысшыларымен көзбе-көз кездесулер жүргізу үстінде. Барлық мүдделі тараптардың әсіресе ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғам жұмысшыларына себептерді түсіндіруде. Шығындар төмендетуді көздеген компания қожайындары жұмыс орындарын азайтпай, оның орнына жұмыскерлерін жалақыларын қысқартқанды жөн көріпті. Металл өндірісі, көмір және руда кәсібінің құнсыздануын басшылық бірнеше сыртқы фактордың әсерімен түсіндіріп отыр. Ресейден Қазақстанға импорт көлемінің артуымен бетпе-бет кездесіп отырмыз. Ресейлік бәсекелестіктер рубль девальвациясының арқасында баға бойынша мол артықшылықтарға ие. 2013 жылы ресейлік өндірушілер Қазақстан нарығына аса қызықпайтын. Алайда рубльдің девальвациясынан кейін жағдай күрт өзгерді. 2014 жылдан бастап қазіргі уақытқа дейін еліміздің нарығына ресейлік импорттың жоғарғы ағыны бақылауда. Мәселен, 2014 жылы ғана ресей импортының көлемі 1,3 миллион тоннаны құраған болатын. Статистика мәліметтеріне сүйеніп, алдын ала болжам жасасақ, ағымдағы жылы бұл көрсеткіш 1,9 миллионға тоннадан асады деп күтілуде. Жылы Қазақстанда өндірілген болаттың 3,7 миллионын ескеретін болсақ, нарықтың импорт қасерінің бары айқын. Болат өндірісіне жұмсалатын шығындардың қомақты бөлігі еңбекақы қорының үлесінде. Жалақыны қысқартудан үнемделген қаражат бизнестің дамуына, компанияның бәсекеге қабілеттілігін арттыруға жаратылатын болады. Ажар Молдашева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал бүгін арнамызда облыс әкімінің қатысуымен өткен тікелей эфир барысында Нұрмұхамбет Әбдібеков ArcelorMittal Теміртау компаниясында орын алған жағдайға байланысты өз пікірін білдірді. Аймақ басшысы осыған дейін барлық күрделі мәселелер кәсіпорын басшылығымен кездесу барысында тиімді шешілгендігін айтты. Сонымен қатар облыс әкімі бүгінгі күні компания әкімшілігі металлургтер мен кеншілер кәсіподақ өкілдерімен келіссөздер жүргізіп жатқандығын жеткізді. Екі жақтың өзара келісімі барысында жұмыскерлердің мүддесі ескерілуі қажет. Ал егер компания жалақы көлемін азайту шешімін бір жақты қабылдайтын болса, Қазақстан Республикасының еңбек заңнамасына сәйкес қарсы шаралар қолданылатын болады, деді Нұрмұхамбет Қанапиялы. Себебі бұл жерде мемлекет азаматтары мен олардың отбасы мүшелерінің берекесі таразыға салынған, сондықтан жұмыскерлердің тиісті жалақыларынан қағылуына жол бермейміз, деді аймақ басшысы. Бұдан бөлек облыс әкімі ArcelorMittal Теміртау компаниясындағы нормативті жұмыскер санын анықтау мақсатында кезектен тыс тексеру жұмыстары жүргізіліп жатқандығын тілге тиек етті. Тексеріс нәтижесінде заң бұзушылық фактілері анықталған болса, компания басшылығына тиісті ескерту жасалынатын болады. Қарағанды облыстық мәслихатының кезектен тыс 36-шы сессиясында облыс бюджеті және тегін ем қабылдау шаралары қарастырылды. Жиынға депутаттар, облыс әкімі мен сала басшылары қатысты. Аймақ басшысы отырыста бюджеттің ай сайын қысқарып келе жатқан басы айтты. Биылғы жылғы облыстық бюджеттің қарыны қабысып, қаржы көлемі ай сайын қысқарып келеді. Сондықтан да бағдарланған жобалар да кейінге шегерілуде. Бүгінгі таңда облыстық бюджет кірістері 153 миллион 499 мың теңге болса, шығындар 153 миллион 622 мың теңгені құрайды. Дегенмен өткен жылдарға қарағанда 598 миллионға жуық қосымша кірістер де бар. Сонымен қатар ағымдағы жылы достық үйін аяқтау, Қазақ хандығының 550 жылдығын өткізу, түрлі шараларды ұйымдастыруға қаражат бөлу қажет. Түскен түсімдер бойынша таза бюджеттік несиелер 5 миллиард 111 миллион теңге. Бюджет тапшылығы 5 миллион 178 мың теңге. Және жетіспеген қаржы орындарын толтыруға 5 миллион 178 мың теңге жұмсалынады.
Келесі қарастырылған мәселе қауіпті ауруларды тегін емдеу жолдары талқыланды. Атап айтқанда 11 түрлі науқаспен ауыратын 53 жас балаға мемлекеттен көмек көрсетілмек. Дәрілік препараттар белгіленген тәртіп бойынша дәрігердің рұқсатымен босатылады. Сондай-ақ жедел жәрдем мамандар жетіспейтіндіктен тиісті қаржы бөлініп, алғашқы медициналық көмек көрсететін бригадалар тобы көбейтілмек. Это дети заболевали. Бұл ауыратын балаларға эпилепсия, туа пайда болатын миына зақым келу, артериялық гипертония сияқты диагноздар қойылған. Осы балдырғанда дәрілік препараттарды алғанша кезекте тұрған еді. Енді аталмыш жағдай балалар мен ата-аналарға үлкен жәрдем екендігі даусыз. Былтыр және жыл басында жоспарланған көптеген жобаларға бөлінетін қаржы қысқартылды. Оған қоса су апатына ұшырағандар да мемлекетке қарап отыр. Сондықтан облыста мектеп пен басқа да салынатын құрылыстар тоқтатылады. Ақтоғай ауданына да бөлінген 21 миллион теңге қайтарылды. Metal Steel компаниясы да шикізаттың арзандауына байланысты жұмыскерлердің жалақысын азайтуды сұрап отыр. Оның бәрін мамандармен ақылдасып отырып, оңтайлы шешімдерін табуға тырысамыз дейді облыс әкімі. Өткен сессияда біз 3 миллиардтан астам шығындарымызды қысқарттық. Өйткені оны ұйымдастырып жүзеге асыратын қаражаттың көзі табылмады. Осы бюджетті орындаудың барысында жаңағы бүгін өздеріңіз бекітіп атқан өзгерістік енгізу тура келіп тұр. Аймақ басшысы түсетін түсімге қарай қазына қаржысын қазан айында қайта есептеу түсінді. Халық қалаулылар сала басшыларының бюджет жобасы жайындағы жоспарын қолдап дауыс берді. Жаңабек Нарыф, Олжас Қаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берік. Сапаны бағалайтындар үшін. Одан әр жалғастырамыз. Халық қалаулылары қаламыздағы жылу желілеріне жасалынып жатқан жөндеу жұмыстарын барлап қайтты. Мердігер компания мамандары мен тапсырыс берушілердің біріккен жұмыс жоспары нәтижесінде қала бойынша ұзындығы 27 000 метрге жуық жылу жүйелері ауыстырылмақ. Жылу жүйелеріндегі жөндеу жұмыстары барысымен таныспас бұрын депутаттар фракциясы жылу маусымына дайындық кезеңін өткір күйде талқылаған жиыннан бастады. Ағымдағы жылы нұрлы жол бағдарламасы бойынша қаламыздағы жылу жүйелерін жөндеу және қайта қалпына келтіру үшін 2 миллиард 7 миллион теңге бөлінген болатын. Қайта қалпына келтіру жұмыстары Ленин, Гоголь және Нүркен Әбдіров көшесі бойынша жүріп жатыр. Ал депутаттық корпустың мердігерлерге таққан бастысыны жолдың жабылуы болды. Көлік және жаяу жүргіншілер жолының жабылуы әсіресе Ленин көшесінің тұрғындарының наразылығын тудырды. Біз бәрін алдын ала келісім бойынша газеттерде жариялағанбыз. Сіздер келістіңіздер, жүруге болады деп айтылды да, алайда міне қараңыз, біз тұйыққа тіреліп тұрмыз. Загромождены материалы для работы. Мына жерге құрылысқа қажетті материалдар әкеліп қойылған. Егер де жүк машиналарымен қатар жеңіл көліктер де осы жермен жүретін болса, онда бұл жерде айтпады демеңіздер, үлкен жол апаты орын алады. Жөндеу жұмыстарын қаншалықты кезең бойынша жүргізілуге болатындығы депутаттардың назарын аударды. Кесте бойынша техника саны да есепке алынды. Зертханалық бақылаушы ретінде құбырлардың тігісін дәнекерлеу жұмыстарына да баса назар аударылды. Айта кету керек, бұл изоляциялық қабатты құбырлар отандық өнім өндірушілердің шығарылымы. Үкімет бізге көмек қолын созды. Бюджеттік несие бойынша қаражат бөлді. Оны қайтаруымыз қажет. Ол бізге қайтарылым негіз бойынша берілген. Ал мына жүргізіп жатқан жұмыстар сапасы өте жақсы, ұзаққа да шыдайды деп ойлаймын. Мердігерлердің айтуынша, 1 қазанға дейін жылу желілерін қайта қалпына келтіру жұмыстары аяқталатын болады. Ал қарашаға дейін абаттандыру жұмыстары да бітеді деп жоспарлануда. Алайда бар мәселе мемлекеттік бағдарлама бойынша қаржыландыру тек тамыз қыркүйек айларында ғана жүзеге аспақ. Ал әзірге жөндеу жұмыстары мердігер компанияның есебінен жүргізілуде. Жөндеу жұмыстарына тартылған барлық фирмалар отандық кәсіпорындар болды. Яғни қазақстандық үлесті арттыруға қарағандылықтар да белсене атсалысуда. Проблемы, конечно, есть. Әрине, мәселелер жоқ емес, бар. Біріншіден 2012 жылы сметалық құжат дұрыс дайындалмағандықтан индексацияланбады. Ол жүргізілмеді де. Ал бір қуаныштысы, біз тек отандық өнімдерді ғана тұтынып жатырмыз. Жөндеу жұмыстарына қажетті материалдарды тасымалдаушылар бүгінгі таңда алдын ала төлемсіз жіберіп жатыр. Сондықтан да мердігерлер әзірге есеп айырысуды кейінге қалдырып отыр. Әзірге қарағандылықтарға біраз қолайсыздық туғызған бұл жұмыстарға төзуге тура келеді. Есесіне, болашақта жыл сайын көше қазу жұмыстары тоқтатылатын болады.
Насколько это обоснованные были эти... Жолдың жабылуы қаншалықты негізді болса да, ол көліктер тасқыны мен жол белгілеріне де байланысты. Сондықтан да бұл мәселе жағына келгенде, біз жол полициясы өкілдерімен сөйлесеміз. Ал болашақта Ленин көшесінің жүргіншілер жолының бойында арнайы саябақ болмақ. Бұндай саябақ өткен ғасырдың 60 жылдардың еншісінде қалған. Енді алдағы уақытта қайтадан жаңғыртылмақ. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жерді пайдалану мен қорғау басқармасы мамандарды бос лауазымды қызметтерге қабылдауға байқау ұйымдастырды. Байқау қабылдау комиссиясы мен үміткерлер арасында әңгімелесу түрінде өтті. Комиссия құрамында мемлекеттік қызмет істер департаментінің өкілі, қалалық мәслихат депутаты және сала мамандары болды. Жерді пайдалану мен қорғау басқармасы бұл корпус бойынша бос лауазымды қызметтерге үміткерлер өз саласы бойынша қойылған сұрақтарға жауап берді. Басқарма негізінен жерді тиімді пайдалану, өңдеу қызметімен айналысатындықтан мекемеде ауыл шаруашылығы, картография мамандары еңбек етеді. Конкурсқа азаматтар, агроном, заңгер сияқты қажетті 5 мамандық бойынша бос жұмыс орындарына іріктелді. Представитель департамента агентства по делам государственной службы и противодействия коррупции. Национальной безопасности, военной полиции, внутренних дел, антикоррупционной службы. Байқау ұйымдастыру ережесі мен мемлекеттік қызмет істеріне сәйкес орындалады. Бұған дейін конкурсты комиссия мүшелері өздері өткізіп келсе, мемлекеттік қызмет жетілдіру мақсатында ашықтықты қалыптастырып, бұл жолы ақпарат құралдарының өкілдері де қатыстырылды. Қорытындысы 5 күннен соң хабарланады. 4-ші шілде айынан біз осылай хабарландыру бергенбіз. Ол өзі мерзімі 10 күнде, сол 10 күнде осы құжаттар тапсырылып, бүгінгі сол неге сәйкес, кестеге сәйкес, мен бүгін біз осындай шара өткізіп отырмыз. Басқарма басшыларының айтуынша, көбінесе ауылдық жерде агроном, ауыл шаруашылығы мамандары тұрақтамайтын көрінеді. Сол себепте бұл қызмет иелері жетіспейді екен. Келешекте ауылдық жерге де мамандар тартуға тиісті бағдарламалар қабылдану қажеттілігі туындап тұр. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұлттық экономика министрлігіндегі экономикалық зерттеу институтының қызметкерлері адам өмірін жақсартатын әдіс ойлап тапты. Олардың айтуы бойынша қаражатты бірінші кезекте адамдық капиталға жинау керек. Яғни білім алу мен денсаулық сақтау саласына көбірек көңіл бөлінген дұрыс. Сондықтан да адамдық капитал мемлекеттің гүлденуінің басты кепілі атты семинарда институт қызметкерлерінен бөлек қарағандылық қоғамдық бірлестіктер мен кіші және орта бизнес өкілдері бас қосты. Адамдық капиталдың ең маңыздысы ол білім беру саласы. Мен әрине өзім білім саласынан болғандықтан басқа сала өкілдерінен кешірім сұраймын. Бизнесті жақсарту жолдары мен адамдық капитал деңгейін көтеру мәселесін талқылауға бизнес құрылымдарының жетекшілері, білім беру ісінің қызметкерлері, денсаулық сақтау және қоғамдық ұйым өкілдері бас қосты. Өз кәсібін дөңгелету мәселесі мүмкіндігі шектеулі адамдарға көмек көрсету қоғамының төрайымы Әлия Сүлейменованы да қатты қызықтырды. Дәл осындай құрылымдарды құру және оны Қарағанды Логос деп атап, психокоррекция кабинетін ашуды бала кезден армандаған. Себебі мүгедектердің мәселесін өз жайынан да жақсы біледі. Жастайынан мүгедектердің қоларбасына таңылған Әлия бұл семинардан ең құнды нәрсе жақсы ой мен шабыт алғысы келеді. Как дальше продвинуть свой центр? Өз орталығымды әрі қарай қалай алып жүремін, қандай әдістер бар, қандай шешімдер бар деген сауалдардың бүгін жауабын аламын деп ойлаймын. Мен өзім үнемі бір нәрсені үйреніп жүргенді жақсы көремін. Семинардың тағы бір қатысушысы ана мен бала ұлттық ғылыми орталықтың басқарма төрайымы Тамара Ващенкова болды. Оның айтуынша, акционерлік қоғамда қызметкерлердің өзіндік дамуы мен олардың жағдайларының жақсартылуы ең бірінші орында тұрған көрінеді. Біз бұларды баланстық көрсеткіштер бойынша жүйе арқылы өткіземіз. Мысалы, сіз жұмыс істейтін клиника танымал болатын болса, онда сіздің де жалақыңыз жоғары болады. Егерде сізге келетін емделушілер көп болса, жалақы да көп болмақ. Яғни, сіз басқаларға қарағанда жақсы маман болғаныңыз. Бұл қолыңыздан іс келгенінің дәлелі. Отырысты ұйымдастырушылар семинардың алғашқы сұрағын әлемдік экономикалық негіздерден бастады. Олардың ойынша ең жақсы салым бұл білім беру ісі болып отыр. Алайда бөлінген қаражат бойынша білім алып жүргендерді де басты назарда ұстау қажет дейді. Мәселен, Европада сотталғандардың 90% білім мен тәрбиеден құр қалғандар. Сондықтан да бұл теорияның дәлелденуінің басты себебі де осы деген пікірге мамандар тоқтам жасады.
Егер де біз бастауыш білім беруге көп көңіл бөлсек, оның да жемісті болар сөзсіз. Яғни пайызды көрсеткіштері де жоғарламақ. Күтілетін нәтижелер де айтарлықтай жетістіктерге жеткізбек. Семинарды ұйымдастырушылар еліміздің басқа да аймақтарында осындай кездесулерді өткізуді жоспарлап отыр. Олардың мақсаты – тыңдармандардың таным дүниелерін кеңейтіп, болашақта тиімді экономикалық стратегияны ойластыруға көмектесу. Меруерт Балкеева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанда телеарнасы. Қазақстандық демалыс орындары шетелдердегі демалыс орындарынан қымбат. Еліміздегі қызмет көрсету сапасының сын көтермейтін айтатын қарағандылықтар бағаның қымбат болғанына күйінеді және еріксіз жат мемлекетке барып демалатын көрінеді. Осыған орай арнамыздың тілшілері қала тұрғындарынан ішкі туризм туралы пікірлерін сұрап білген еді. Бүгінгі таңда демалушылар арасында көбіне көп Түркия Біріккен Араб Әмірліктері сұранысқа ие. Әзірге бұл сәнді, жайлы және қол жетімді демалыс түрі болып табылады. Ал отандық туризмнің жағдайы қандай? Бұл сұрақтың жауабын білу мақсатымен туристік агенттік мамандарын сөзге тартып көрдік. Ішкі туризм саласы Қазақстанда дамып келеді, бірақ бағалар көңіл көншітпейді. Бағаның қымбат болуынан демалушылар Түркияға аттанады. Туристік оператордың сөзіне сенсек, қазақстандықтар көбіне Баянауыл, Бурабайға және Балқашқа барады. Бұл ақпараттың рас өтірігін қала тұрғындарының өздерінен сұрап көргенді жөн санадық. Боровом, Каролинский. Бурабайда, Қарқаралда демаламыз. Тіпті Теміртаудың өзіндегі көлге барамыз. Полагается нам на Балқаша или в Каркаралинске? Балқашта, Каркаралда орналасқан демалыс орындарын алар болсақ, оларға сенім білдіре алмаймын. Бағалар өте қымбат және қызмет көрсету деңгейі нашар. Вот я как раз еду. Жақында Алматыдағы Қарғалға демалуға барамын. Қазақстандағы туризм қарқыны жақсы дамып келеді. Не очень. Относительно дорогой, скажем. Қазақстандағы туризмге көңілім толмайды. Бағасы қымбат. Сол үшін шетелдердегі демалыс орындарына барамын. Мұның себебін агенттік өкілдері отандық демалыс орындағы бағаның қымбат болуымен түсіндіреді. Если сравнивать отдых. Қазақстан мен Біріккен Араб Әмірліктері арасында демалысты салыстырар болсақ, Қазақстандағы 10 күндік демалыс есебі Біріккен Араб Әмірлігіне баруына тең түседі. Отандық туризм саласын дамыту үшін елдегі демалыс орындарына сұраныстың мол болуы керектігін және ол үшін бағаның қол жетімділігін қадағалау басты назарға алынғанын қалайды сала мамандары. Әзірге жергілікті кәсіпкерлер барды жарата алмай, азаматтарымыздың қаражаттарын шетелдерге шығарып салып отыр. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шет аудандағы Ағадыр ауылының жұрты осыдан бір ай бұрын сотталған Ерлан Қанафинді жақтап ереуілге шықты. Елді мекендегі Алла үйінің алдында жиналған елуге жуық адам азаматтың кінәсіздігін айтып шулады. Көршісін аяусыз ұрып, өлтірді деп айыпталған Ерлан 6 жылға бас бостандығынан айырылған еді, бірақ жақындары мен жерлестері соттың бұл шешімімен мүлдем келіспейтіндерін айтады. Осылай деп шулаған Ағадыр ауылының халқы кезінде үлгі тұтатын азаматымызға тағылған айыппен келіспейміз деп наразылық білдірді. Тәртіп сақшылары мен құзырлы органдардан үмітін үзген жақындары әділдік іздеп жергілікті мешіттің алдына жиналды. Мынау Қазақстанның әділетті соты болатын болса, нағыз кінәлі адамдар қайраңдап бостандықтан. Ал жаңағы Ерлан бала жуас 10-15 жыл бұл мен одақты уақытында пожарка істегеннен бастап. Өмірінің жартысын адам құтқаруға арналған бұрынғы төтеншелік Ерлан Қанафин осыдан бір ай бұрын өзінің жерлесін өлтірді деп 6 жылға сотталыпты. Сараптама қорытындысына сәйкес күдікті марқұмға бірнеше ауыр соққы жасап мерт қылған. Бір қызығы басынан жарақат алған азамат ес-түссіз жатудың орнына 10 күндей көшеде жайбарақат жүріпті. Оның үстіне бірнеше сағат бұрын аудандық ішкі істер бөлімінде болған Кәкеевке 2 рет жедел жәрдем шақырылыпты. Сондықтан жақындарында сараптама қорытындысын полиция қызметкерлерінің өздері жасап алды деген күдік бар. Этот человек в течение 10 дней здравствует, бегает по поселку, не обращается в больницу, не лежит дома. Вот, например, себя прекрасно чувствует, несколько раз попадает в полицию, и перед смертью он находился в полицейском участке. Для этого у нас имеется доказательство. Ал істі қараған аудандық соты жақындарына апелляциялық шағым түсіруге кеңес беріп қана шектеледі. Қанафин Ерлан Токышев 2014 жылы қазан айында Ағадыр кентінің тұрғыны Кәкеев Талғат Қалыбаевичке денсаулық ауыр зиян келтірген қылмыстық іс-әрекет үшін Қазақстан Республикасының қылмыстық іс жүргізу кодексінің 103 бабы 3 бөлігімен сотталды. 1997 жылы Қазақстан Республикасының кодексінің
жүзінші бап үшінші бөлігі денсаулыққа қасақан ауыр зиян келтірген, үшінші бөлігі ол денсаулыққа қасақан ауыр зиян келтіру абайсызда жәбірлеушінің өліміне әкеп соққан әрекеттер 5 жылдан 10 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруға жазаланады. 6 жылға бас бостандығынан әділетсіз айырылды деген азаматтың жақындары керек болса жоғарғы сотқа дейін арызданамыз деп отыр. Өйткені тергеушілер істі ат үсті қарады дейді. Қазірдің өзінде апелляциялық сотқа шағым түсіруге дайындалып жатқан көрінеді. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші, Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің түйткілді мәселелері осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.